Президент биылғы жолдауында ел дамуының жаңа бағыт-бағдарын ұсынды. Бұл Қазақстан халқының әл-ауқаты мен ұлттық экономикасының дамуының үшінші кезеңі. Мемлекет басшысы кезекті жолдауында заман талаптарына сай жаһандық даму үдерістерін қамти отырып, жаңа белестерді бағындыруды көздеп отыр. Ол жаңа технологияларды дамыту арқылы инновациялық жобаларды отандық экономиканың барлық саласында қолданысқа енгізу. Ел болашақ жастар осы үшінші кезеңде аса белсенділік танытпақ ниетте. Жолдауды ден қойып тыңдаған жас буын инновациялық технологиялар келешекте ел экономикасының қайнар көзіне айналатынына сенімді. Ең негізгі бағыттың бірі ол инновациялық бағыт. Инновацияны біз білім арқылы, білім мен ғылым технологияға енгізіп, оны өнеркәсіпке енгізу ол жастардың еңбегі болады. Елбасының осы жолдауын жастар болып, бәріміз бір ауыздан бір күшімізбен атсалысып осы жобаны іске асырамыз. Себебі қазіргі заман талабы инновациялық технологияларға байланысты отыр. Біз жастар болып қолдаймыз және алдағы уақытта егер де осындай бізде жаңа осындай жаңғырту кезеңінде жаңа өте қуатты бағдарлама іске асырылса, еліміз 30 елдің қатарына кіреді деген сеніміміз жоғары.